Денсаулық сақтау министрлігінің болжамынша тамыз қыркүйек айларында коронавирус жұқтырғандардың саны 250 мыңға жетпек. Індеттен іргені аулақ салуда екпенің рөлі зор, дейді ақ халаттылар. Айтпақшы, елімізге және 8 миллион доза вакцина келе жатыр. 8 миллион доза. Еліміздің денсаулық сақтау министрлігі коронавирусқа қарсы осынша екпені жеткізу бойынша уағдаластыққа қол жеткізді. Осының арқасында министр Алексей Цой тұрғындар вакцинацияны тапшылық көрмейтінін жеткізді. Бүгінде республика көлемінде шамамен екпенің 9,14 миллион дозасы қолданылыпты. Оның ішінде бірінші компонентпен қамтылған азаматтар саны 5,480,094. Бұл вакцинациялауға жататын контингенттің 55,14% құрайды. Ал екінші құрамдас бөлігімен қазақстандықтар 40%-ға жуы қамтылған. Екпе науқаны бойынша аймақта егілгендердің саны келесідей. Облысымыз бойынша 232,659 адам, яғни 58%-ы, халықтың 58%-ы вакцинациядан өтті. Ал екінші компонент бойынша қазіргі таңда 39%-ды құрайды, яғни ол екінші компоненттердің санының ішінде 157,000 адам екінші компонентті, яғни толық вакцинация курс компонентін алған болып есептеледі. Қазіргі таңда бізде Спутник V вакцинасы және Казвак вакцинасы бар. Казвак вакцинасы осы жақын күндері 4000-дай дозасы келді. Ол қазіргі таңда аудан және қала көлеміндегі барлық емханаларда жеткізіліп, қазіргі таңда халық сонымен егіліп жатыр. Ал Спутник V вакцинасы барлық мекемелерде баршылық көлемде бар. Вакцинаның індеттен қорғанудың жалғыз жолы екенін айтып келеміз. Десек те, халық антиваксерлер атап кеткен санаттағы азаматтар да бар. Жалған вакцина паспортын жасап, ісі әшкере болып жатқандары да жоққа шығармаймыз. Алайда дәрігерлер мұның арты қорқынышты, тіпті қайғылы жағдайға апаратын айтып дабыл қағуда. Инфекциялық стационардың жансақтау бөлімінде жатқан науқастардың дені екпе алмаған азаматтар. Кейбірі тіпті індетті бірнеше рет жұқтырыпты. Облысымыз бойынша қазіргі таңда 1237 науқас инфекциялық стационарда жатыр. 1237 науқас. Оның ішінде реанимацияда қазіргі таңда 90 науқас жатыр. Жалпы стационарлық реанимациялық стационарда бірде бір жаңағы ауыр жағдайда жатқандардың ішінде вакцина алған науқастар жоқ. Бұл кадрлардың арасындағы айырмашылық уақыт қана. Былтырдан бері не өзгерді? Індет өршіген тұста халық аурудан шын қорықты. Бетперде тағып, санитарлық талаптарды ұстауға тырысты. Ал қазірше қарапайым қорғаныш құралдарын жиі пайдаланып жүрміз бе? Үйде тақпаймыз, көшеде. Жиі ауыстырып тұрасыз. Иә. Күнде тағамын ғой, залға шыққан кезде ғана тағамын. Бірақ үйде жүргенде тақпаймын. Сол далада жүрмін, тағамын. Аптасына біреуін мынан ұшу керек ті анандай күніне бір күнге де жетпейді ғой, ауыстыра бересің. Адамның психоэмоционалды жағдайына әсер ететін түрлі гормондар бар. Серотонин, эндорфин, дофамин деген секілді. Әрине, екпе салдыру мен санитарлық карантин талаптарды орындау керек. Психологтар мен дәрігерлердің айтуынша, иммунитеттің нығаюына әр адамның көңіл күйі де әсер етеді. Қорқынышқа бой алдырып, күйзеліске жиі түсетін адамдар сәйкесінше тез ауырады. Бұл пікірмен қызылордалықтар да келіседі. Көңілді жүру керек, жұмыс жақсы болу керек. Оказывается, заманға талап тамақтану керек, ағаға көп ішу керек. Сол өз-өзіңді күту керек. Қорқудың керегі жоқ, былайша. Сақтану керек, ережелер сақтау керек, маска кию керек, көп жиналатын жерге бармау керек, көңілді жүру керек. Көңілді жүру керек қой негізінде. Қайда өзіме енді мынау ауру деп бәрі айтып жатыр ғой, оған неғып жүрген жоқпын. Былайша көңіл күйім жақсы, дәрімді нелерін ішіп нормально жүрмін, қайда мен өзім үйден шықпаймын. Сөз соңында тағы бір ресми ақпарат. Денсаулық сақтау министрлігі тамыз қыркүйек айларындағы эпид ахуалға баға берді. Оптимистік сценариймен келеді екенбіз. Осы болжам сақталар болса, алдағы екі айда індеттің расталуы 250 мың адамның көлемінде болады дейді. Бұл болжамның осындай күйде қалуы карантиндік шараларды ұстану мен халықтың вакцинациялануына тікелей байланысты. Азамат Әуесқан, Нұржан Мұзарап, Шенханат Мақамбетов, Қызылорда телеарнасы.